Аманат партиясының өкілдері Абай облысына гуманитарлық көмек жіберуде. Аймақтарда арнай көмек қабылдау пункты ашылды. Жергілікті тұрғындар қол ұшын созып көмек көрсетуде. Павлодардан Абай облысына 40 тонна гуманитарлық көмек жөнелтілмек. Апаттан зардап шеккендерге азық-түлік, гигиеналық заттар, дәрі-дәрмек, тұрмысқа қажетті басқа да бұйымдар жіберілді. Өңірдің қалталы азаматтары мен депутаттар жергілікті тұрғындар белсенділік танытуда. Барлығы 15 миллион теңге жиналды. Гуманитарлық көмектен Аманат партиясының облыстық филиалы да тыс қалған жоқ. Мәслихат депутаттары мен бастауыш партия ұйымдарының өкілдері қаржылай қолдау көрсетті. Ешкі партияластардан алыс қалған жоқ, бәрі қолдауда. Сондықтан ең басты біздің жерлестерімізге тілейтінім, тезірек осы апат аяқталып, бәріміз осы жұмыс ретінде кіріп, тек арқашан осындай енді апаттар болмасын деп тілейміз. Аманат партиясының Қарағанды облыстық филиалының белсенділері ең қажетті заттарды жинауға кірісті. Көмек пункті тек ұзақ уақыт сақталатын азық-түлік пен гигиеналық заттар, дәрі-дәрмектер ғана қабылдауда. Абай облысындағылар көбінесе көз, мұрын, тамшылар мен ауырсынуды басатын препараттар мен лимонад сұратыпты. Жалпы қарағандылықтар, оның ішінде Аманат партиясы бүгін міне Абай облысында алапат өрттен зардап шеккен жерлестерімізге, отандастарымызға көмек қорын созуда. Гуманитарлық көмек қабылда пунктін ашып жұмыс жасады. Алғашқы көмектер келіп жатыр. Жалпы қарағандылықтар қайғыны бөлісе білетін, қуанышқа ортақтаса білетін ел азаматтар екендігін тағы айтқымыз келеді. Ал Өскеменнен бүгін ең қажетті заттар тиелген тағы бір керуен Абай ауданына жөнелтілді. Аманат партиясы Шығыс Қазақстан филиалының бастамасын волонтерлер мен жастар ұйымдары, атқарушы органдар, кәсіпорындар және белсенді тұрғындар қолдады. Көмек керуенмен бірге волонтерлер де жедел штаб орналасқан Бородулиха ауданына аттанды. Төтенше жағдайға байланысты біз міне бүгін үшінші рет гуманитарлық көмекті апара жатырмыз. Осы демалыста бір газель гуманитарлық көмекпен волонтерларды тиеп, көмек көрсетіп қайттық. Сол жерге барып, нағыз қандай ситуация болып жатқанын байқап, мониторинг жасап қайттық, көмектесіп қайттық. Қостанай облысы гуманитарлық көмекті жөнелтті. Онда азық-түлік, тұрмыстық, химиялық заттар мен киім-кешектер бар. 20 тоннаға жуық жүкті жинауға өңір тұрғындары ірі кәсіпорындар атсалысты. Абай облысында орын алған апатты жағдай барлығымыздың қабырғамызды қайыстырды. Апат айтып келмейді. Біз қостанайлықтар жақсы түсінеміз. Бүгінгі таңда Аманат партиямыздың мүшелері аудан, ауылдардан өз еріктерімен көмек қолын созамын деушілерден гуманитарлық көмек жинаудамыз. Киелі Абай облысының халқына Алла сабырлық берсін. Тек жақсылықта кездесейік. Гуманитарлық көмек көрсету жалғаса береді. Тәрбек Бақытбек, Астана Таймс.